Бүгін сіздерге мен 3 түрлі су туралы, ағзаны емдейтін, 3 түрлі бағытта жұмыс жасайтын сулар туралы айтамын. Олар бізде күміс су, алтын су және магний су. Күміс судан бастаймыз. Күміс суды таңертең тұра салысымен 3 қалпақшасын, мынандай өзінің қалпақшасымен алып, 3 қалпақшасын аш қарынға ішіп аласыздар, одан кейін жарты сағаттан кейін тамақ ішесіздер. Бұл күміс су 650 түрлі вирус пен микробтарды өлтіреді. Яғни ағзаны клетка деңгейінде біртіндеп тазарта бастайды. Бұл ішкі құрылысының жұмысын жақсартады. Адамдардың бүйрегінде, бауырларында, өтіндегі тастарды еріткен жағдайлар бар және ертеді де, сол ішкі құрылыстармен жұмыс жасайды. Қан құрамындағы қант деңгейін төмендетеді, яғни диабетиктерге ішуге болады. Тері ауруларымен жақсы жұмыс жасайды. Мысалы, қолыңызға күйік, бөртпе, жара, кесіп алған, жаңағындай бірдеме зақым келетін болса, сол жерге ақырындап жағып қоясыздар. Клеткалар өздері регенерацияны жақсы жасайды. Одан кейін күйік шалған кезде, бәлен процент күйік шалған балалар бар, прям отзывтар бар сондай. Сол балалардың 80-70% күйіп қалған кезде осы күміс су көмектескен жағдайлар бар. Күміс сумен қатар күміс крем, күміс сабын бар. Соларды бірге комплексіне жағу арқылы терінің ауруларын емдеуге болады. Келесі бұл ауыз қуысының, яғни көз, құлақ осы мүшелермен жақсы жұмыс жасайды. Отит кезінде құлаққа тамызады. Одан кейін мұрын бітелген кезде мұрынға тамызамыз. Балалардың мұрны ағып жүрген кезде, суық тигенде, одан кейін көзге, көз бұлшықтанып, жаңа конъюнктивит түрлі көздің аурулары басталған кезде осыны тамыз қойсаңыздар, жақсы көмектеседі. Мысалы, мен өзімнің кеше ғана баламның көзі ұйқыдан тұрған кезде таңертең қызарып кетті. Одан кейін күні бойы солай жүрді. Әне тамызам, міне тамызам деп жүр, сол күміс суды тамызбадым. Одан кейін жатар алдында ғана жаңағы пипеткаға кішкене құйып алып, кішкене тамыздым. Одан кейін таңертең тұрған кезде уже көзі жақсарып қалған. Мына мұрын бітеледі ғой, мына көзге тамызған нәрсе мұрын арқылы шығып жатады, иә, білесіздер. Көзге, мысалы, мұрын бітелген кезде көзге де тамызсаңыздар, менің өзімнің личный примерім, прям мұрын бітелген кездегі ішіндегі барлық нәрселерді алып шығады. Осындай мықты өнім бізде күміс су. Олар кішкентай балалардан қарт адамдарға дейін іше береді. Іш құрылысы жақсы жұмыс жасайды. Бауыр, асқазан аурулары, асқазан қабыну, гастрит, асқазанға күшті көмектеседі. Псориаз, экзема, сондай түрлі ауруларға комплексына күміс крем, күміс сабын барлығы үшеуін бірге қолданасыздар. Терінің жаңаруына септігін тигізеді, яғни регенерация клеток дедім, иә. Жаңағында кесіліп бірдеңелер неғылып қалған кезде тез жараның жазылып кетуіне көмектеседі. Одан кейін зәр шығару жүйесінің қабыну ауруларын емдейді. Соның ішінде жыныс жолдарының простатит, жаңағы жатыр жолдарының ауруларын емдеуде жақсы көмектеседі. Одан кейін химиотерапиядан кейін де бұл өнімді қолдануға әбден болады. Жаңағында осындай терапияға осы күміс суды көп мөлшерде прям күніне литрлеп ішуге ұсынылады. Сондай өзінің бір режимдары бар. Қараңғы жерде сақтаймыз, үйде шкафчикта комнатной температурада сақтаймыз. Одан кейін ішімдік, чеснок, анау-мынау ішкен кезде бұны қатар ішуге болмайды. Коллоидты алтын су тоже кішкентай баладан қарт адамдарға дейін ішуге болады. Бұның мөлшері 250 мг. Мұны да қалпақшамен осылай ішесіздер. Таңертең аш қарынға тоже бір қалпақшасын, жатар алдында тоже бір қалпақшасын ішесіздер. Күміс су іш құрылысымен, жыныс жүйесімен, терімен жұмыс жасайтын болса, алтын су IQ деңгейін жақсартады, яғни біздің басымызбен, жүйке жүйемізбен, нерв жүйемізбен жұмыс жасайды. Біріншіден, бұл IQ деңгейін 30%-ға көтереді. Ол ғылыми дәлелденген нәрсе. Одан кейін мидағы нейрондарды 100 000 есеге дейін көбейтеді. Яғни біздің нейрондарымыз, клеткаларымыз өле бастайды. Мидағы, денедегі. Сондықтан осы алтын су мидағы клеткаларды тірілтіп, жаңа клеткалардың пайда болуына көмектеседі. Нейрондардың арасында осындай бір тізбектеліп тұратын байланыстар болады екен. Сол байланыстар үзілген сайын, яғни клеткалар өле бастайды, адамның памяті нашарлайды, ұйқысы нашарлайды, көп адамдар уайымшыл болып жүреді. Сондықтан осы нейрондарды қайтадан қалпына келтіріп, өзара байланыстырып, адамның жаңағы сергектігі пайда болады, ұйқысы жақсы қанады, нерв жүйесі успокаивается етеді. Одан кейін қарт адамдардың альцгеймер, паркинсон, деменция сияқты аурулары болады. Қарт адамдар үлкейген сайын
жаңағындай памяті нашарлайды, ұйқылары нашарлайды. Сондықтан осы алтын суды міндетті түрде береміз. Ішімдік пен нашақорлыққа тәуелділікті де азайтады. Сондай қасиеті бар. Аутизммен көптеген балаларды емдеп жатқан осы алтын су. Аутизм ауруымен ауыратын, тілі шықпаған, ЗПР, ЗПРР деген қазір көптеген диагноздар бар балаларда. Солардан көптеген отзывтар бар бізде. Маған жекеге жазсаңыздар, мен сіздерге видеоңды көрдім, мен саған тіркелдім, лайк бастым, поделиться бастым десеңіздер, мен сіздерге отзывтар каналына доступ беремін, маған жекеге жазыңыздар. Келесі бізде магний су. Магний су, қараңыздар, бізде күміс су іш құрылысымен, терімен жұмыс істейтін болса, алтын су нерв жүйесімен, баспен жұмыс істейтін болса, магний су жүрек қан тамыр жүйесімен жақсы жұмыс жасайды. Бұны ішер алдында осылай шайқап, бір колпачокта біз 1 литр, 1,5 литр суға қосып қоямыз. Ана жерде қарасаңыздар, кувшында менде бір су, жай фильтрдің суы, бір су, бізде магний су. Осы бір қалпақшаны осындай 1 литр, 1,5 литр кувшынға күніне араластырып қоясыздар да. Одан кейін соны күні бойы ішіп жүресіздер. Балаларға да беруге болады. Бұл нерв жүйесін успокаивать етеді. Адамның сүйектері мен буындарымен жақсы жұмыс жасайды. Жүрек қан тамыр жұмысымен жақсы жұмыс жасайды. Және бұл магнийдің ерекшелігі, бұның құрамында 22 түрлі магнийдің қосындысы бар. Яғни бұл уникальный продукт, еще в жидком виде. Бұл ағзаға су түрінде болғандықтан жақсы сіңеді. Яғни біздің ағзамыз 70-80% судан тұрғандықтан біз су арқылы осындай өнімдерді су түрінде ішкен кезде ағзаға жақсы сіңіп, жақсы әсер етеді. Сондықтан біздің компанияның осы хит өнімдер 3 судан өте көп мықты нәтижелер бар. Осы 3 суды біз бірге қолдану арқылы ағзаны клетка деңгейінде тазартамыз дедік, яғни жаңа клеткалар пайда бола бастайды, адамда сергектік пайда бола бастайды, адамның қожасы прям әдемі бола бастайды. Бұның құрамында 65% магний бар. Мұндай магний ешбір компанияда жоқ. Минералды тұздар бар, йод, сера, кальций бар құрамында, фосфор, ванадий, титан, марганец, железо, цинк бар екен құрамында. 250 мг бір колпачокты араластырып құясыздар, суға қосып ішесіздер. Одан кейін асқазан өт жолдарымен де бұл жақсы жұмыс жасайды, бұл шығет сүйектермен жұмыс жасайды. Гипертония, атеросклероз, остеопороз ауруларының алдын алады. Көптеген адамдарда магний жетіспейді. Магний жетіспегеннен кейін көптеген адамдар жаңағыдай шаршаңқы болып жүреді. Одан кейін әртүрлі нәрсеге тәуелді болады. Біреу ішімдікке, біреуі темекіге, біреу тәттіге, біреу ащыға құмарлықтары болады. Сондықтан осы магний суды ішкеннен кейін адамның жаңағы восполнять етеді. Магнийдің жетіспеушілігін, содан кейін жаңағыдай түрлі зиян адамдар әдеттерінен арыла бастайды. Біздің компанияда бұл магний суын, яғни ішімдікке тәуелді, темекіні қоя алмай жүрген кісілерге әдейлеп тұрып берген өте көп отзывтар бар. Соны жаман әдеттерінен арылған адамдардың отзывтары өте көп. Сондықтан маған жекеге жазыңыздар, маған лайк басыңыздар, подписаться жасаңыздар, поделиться басыңыздар. Содан кейін мен сіздерге отзывтар каналына доступ беремін. Осы үш өнім туралы сіздер толық ақпарат алғыларыңыз келсе, маған жекеге шығыңыздар.